Республикалық маңызы бар қала, Астана, облыстық және аудандық маңызы бар қалалар шегінде жер учаскесіне құқық сатып алу бойынша қызмет алу жеңілдей түсті. Енді біршама қағаз жинап, түрлі ұйымның табалдырған тоздырудың қажеті жоқ. Енді тиісті құжаттарды геопортал ақпараттық жүйесі арқылы алуға болады. Для получения государственной услуги вам необходимо авторизоваться на портале электронного. Мемлекеттік қызметті алу үшін ЕГОВ кезет электронды үкмет порталына тіркелу қажет. Жердің уақытша пайдалану мерзімін орналасқан аумағын көрсету керек. Онда бәрі өңделіп болған соң базаға енгізіледі. Өтініш берілгеннен кейін біз жоспарға сай қарайтын боламыз және мемлекеттік ұйымдарға жібереміз. Егер олар өтінішті қабылдаса, бірден тұрғындардың ұялы телефонына СМС хабарлама жібереміз. Жалпы аталған қызмет тұрғындар арасында сұранысқа ие. Жыл басынан бері қала бойынша 5600 адам өтініш білдірген екен. Департамент жұмысындағы басым бағыт бұл халыққа және заңды тұлғаларға мемлекеттік қызмет көрсету кезінде олардың заңды мүдделерін қамтамасыз ету болып табылады. Тұрақты негізде бақылау және алдын алу іс-шаралары жүргізіліп отырады. Қазіргі уақытта 98% ол электрондық форматта ЕГОВ және басқа да ақпараттық жүйелер арқылы көрсетіліп отырады. Мысалы, Петропавл қаласының құрылыс, сәулет және қала құрылысы бөлімімен мемлекеттік қызметтің 10 түрі көрсетіледі. Біз мемлекеттік қызметтер саласында оның ішінде шағымдар бойынша мемлекеттік бақылауды жүзеге асырамыз. Бұзушылықтардың алдын алу және көрсетілетін қызмет алушылардың заңды мүдделерін қамтамасыз ету жөнінде ұсыныстар әзірлейміз. Айта кету керек, аталған қызмет түрін пайдалануға тұрғындар жұмыс күндері ғана өтінім тастай алады. Нұрасыл Ахмет, Мадина Қаби, Матвей Колесников, МТРК.